Бүгінгі видеода МКП. МКП енді ешқашан дамымайды. МКП-ні ешкім дамыта алмайды. Болды. МКП-ден кетіңдер, МКП чисто малыштардың ойыны. МКП-ні ешкім ойнағысы келмейді. МКП ешқашан да дамымайды. Осылай айтады деп ойладың ба? Ха-ха-ха, конечно, жоқ. МКП дамиды. Ал енді сәлем, достар, сізбен бірге мен, Бұзылмай, достар. Короче, енді мен айта беретін болсам да, достар. Бүгінгі видео мен қазір МКП туралы өз ойым, МКПде не болып бара жатыр, қазіргінің жаңалықтарын бүкіл айтатын боламын, иә, достар. Сіздерге үлкен үлкен рахмет, бірақ неге екенін білмеймін, бірақ үлкен үлкен сіздерге рахмет, иә. Енді айта салайын, себебі, короче, МКПде актив енді шамалы көтеріліп келе жатыр, иә. Бұрында МКПның активі просто 15 ақ процент еді, иә. МКП бұрында 15 процентқа, ойлаңыздаршы, 15 ақ процентқа еді. Ал қазір МКП 50 процентқа дамып тұр, иә. Ол просто неше есе, где-то 4 есеге біз бұрынғыдан дамып кеткен болатынбыз, иә. Иә, достар, короче, тупо 4 есеге дамып кеттік. Бұрында 15 еді, қазір 50, иә. Қазір 60 болуы мүмкін. Бұның 50 болғаны бүкіл МКПшылардың арқасында. Осы дәл қазір бір МКП кетіп қалса, ол қытай болсын, түсіп кетуі мүмкін. 3 немесе 2 процентқа бір МКП кетсе, түсіп кетуі мүмкін. Так что ешқашан да МКПден кетпеңіздер, МКПде до конца қалыңыздар, иә. Мен МКПде до конца қалатын боламын, иә. Достар, солай. Короче, МКП қазір 50%. Неге 50%? Мысалы, Free Fire'да 80% дамып тұр да. Неге бізде 50? Неге 100 емес, иә? Ал біз 100 үшін, 100 болу үшін не істеуіміз керек? Осы бүкіл подписчиктер, бүкіл МКПшыларды қолдап, күнде позитивный комментарий жазып жүруіміз керек. Күнде «молодец, красавчик, МКП дамыта бер» деп, әдемі позитивный комментарий жазып, каналдарына тіркеліп, лайк басып, сөйтіп каналдарына активный болып жүресіздер, иә. Өте керемет, иә, бұндай. Если осындай болса, конечно, өте керемет десем де болады, иә. Осылай, типа, осы қолдап жүретін боламыз. Если бүкіліміз бір бірімізді қолдасақ, МКП 100%-қа дамиды, иә. Free Fire бұрында 100%-қа дамыған еді, бірақ оның активі тупо 80-ге түсіп кетті, иә. Менде бір программа бар, типа, Гуглдан, типа, бүкілінің активін көрсетеді, Ютубтан, ВК-дан. Сол кезде енді Free Fire'дікі пока что 80%-қа дамып тұр, иә. Ал МКП 50%-қа. Давайте осыны 100 қылайық. 100 қылу үшін, бағана мен айтқандай, МКП қолдайық. Ал одан сайын тез тез 100 қылғыңыз келсе, сізде канал ашып, сізде бізбен бірге дамуға болады, иә. Осыны айтқым келген. Үлкен рахмет. Енді МКП дамып жатыр, енді құдай қаласа, 100 болады. Одан кейін менің де подписчигім 500-ге, 1000-ға көтеріле беретін болады, иә. Достар, короче, иә, солай. Давайте енді, МКП дамып келе жатыр, мен МКПден кетпеймін, қорықпаңыздар, достар. Короче, достар, МКП сила, МКПні ешқашан тастамаңыздар, достар. Айтайын, МКПде до конца қалыңыздар. До конца қалмайтындар бар ма? Онда сразу кетіп қала салсын, до конца бармайтын болса. Тупо до конца баратындар керек. Ал, достар, сіздермен болған мен, Бұзылма. Короче, бүгінгі видеоролик ұнады деген ойдамын, иә. Достар, енді скоро пікірмен видео күтіңіздер. Ал енді сіздермен болған мен, Бұзылма. Ал амандықта жүздескенше, готе. Ә, достар, стоп, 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 видеоны өшірме. Осы моментке дейін көрсең, комментарийға «Майнкрафт» деп жаза, жаза, то есть жаза кет. Ал біз видеомызды аяқтаймыз. Ал амандықта жүздескенше.